Баршаңызға сәлем. Біз сабағымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде 6-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы тармақталу алгоритмі. Біздер 7-ші сыныптың тақырыптарына көшіп жатырмыз. Бұған дейінгі сабақтарды 6-шы сыныптың тақырыптарын талдаған болатырмыз. Оқулықтарыңызда 7-ші сыныпта C++ программасында жазылған. Біз соны қазір Python программасында қалай есеп шығарамыз, сол жөнінде айтатын боламыз. Жалпы бірінші теориялық бөлімге назар аударайық. Біздер алдында алгоритмнің түрлерін айтқан болатын сіздерге. Сызықтық алгоритм, тармақталған алгоритм және циклдік алгоритм. Соның бірінші сызықтық алгоритм дегенде мен сіздерге түсіндірдім. Яғни бұл әрекеттердің тізбектей орындалуын сипаттайтын алгоритм. Яғни қандай да бір есепті шығару үшін ешқандай шарт қойылмайды, немесе ешқандай қайталау жүрмейді. Бір ғана есепті барлығын орындап шығамыз. Яғни ол сызықтық алгоритм. Бүгін біздер тоқталамыз, яғни тармақталған алгоритм. Анықтамасын қараңыздар. Шартты тексеру арқылы орындалатын алгоритм. Шарт деген, яғни условие. Біздерде мысалы осындай есеп келе жатады, орта жолдан екі жаққа мысалы жерде бір шарт болады. Осы шарттың яғни қанағаттандыратын екі жағдайы болады. Бірінші жағдай немесе екінші жағдай. Осы екі жағдайдың біреуін барып орындалып барып есеп аяқталады. Немесе екінші жағын барып орындап барып есеп аяқталады. Осындай шарт болады. Сіздерге есеп барысында түсіндіретін боламын. Ал циклдік алгоритмді біз келесі сабақтарда өтеміз. Енді шартты операторды тармақталу алгоритмі деп те атайды. Екеуі бір мағынада. Енді сіздерге ауызша түрде түсіндірейін. Мысалы, далада жаңбыр жауып тұрма деген сіздерге сұрақ қойдым. Мысалы, егерде сыртта жаңбыр жауып тұратын болса, онда қолыңызға қолшатырды ал деген. Иә деген болса, онда қолыңызға қолшатырды аласыз. Ал егерде сыртта жаңбыр жаумаса, онда қолыңызға ешқандай қолшатырды алмайсыз да, мына екінші жолмен есепке өтесіз. Яғни осындай сіздерге ауызша түрде сіздерге түсінікті болу үшін айтып жатырмын. Енді жазылу формаларын қарайық. Шартты оператордың өзінің жазылуының екі формасы бар, яғни толық және толық емес деген. Мына тұрған жоғарыда тұрған толық формасы, мынау толық емес формасы. Қараңыздар, қандай да бір міне келе жатыр. Осы жерде міне ромба түрінде біздерге шарт қойды. А үлкен Б-дан ба деген. Иә болса мына шартта мына әрекетті орындайды, жоқ болса мына әрекетті орындайды. Көріп отырсыздар, бұл толық формасы. Егерде толық емес формасы болса, онда бір жағдайда қарастырады. Яғни бір ғана бағытта қарайды, сосын барып есепті аяқтап тастайды. Мынада екінші жағы болмайды. Жазылу формасын қараңыздар. Pythonда міндетті түрде, мысалы, if деген біздерде қазақша егер деген сөз. Егер А үлкен болса Б-дан, содан кейін барып қос нүкте қоямыз. Сосын интер батырмасын басқан кезде жерде бос орын түседі, яғни азат жол түседі. Сол азат жолды бойымен жазасыздар, яғни содан кейін барып әрекеттеріңізді жазасыздар операторда. Содан кейін else деген әйтпесе деген сөз. Else қос нүкте қоясыздар да, мына оператор, екінші оператор жазасыздар. Мына толық емес формасында онда бір ғана мысалы шарт жазылады, содан кейін барып бір операторды жазасыздар. Есеп шығару барысында мынандай математикалық көрсеткіштер қажет болады. Мысалы, артық, кем, мынандай жағдай болады. Мысалы, артық немесе тең. Мысалы, 0-ден 10-ға дейінгі сан берілген болса, сол 10-ды да есептеу қажет болса, онда 10-нан кіші немесе тең дегенді вариант аласыздар. Ал егерде тең деген бізге қажет болатын болса, онда 2 тең болады белгісін жазамыз. Яғни бір тең боладыны салатын болсаңыздар, ол сіздерде меншіктеу дегенді білдіреді. 2 тең болады, біздерде теңдік белгісін білдіреді. Ал тең емес деген болса, онда мына жағдайда орындайсыздар. Енді қараңыздар, біздерде 7-ші сынып бойынша 118-ші беттегі есепті қазір қарастырайық. Пернетақтадан бүтін санды енгізіңдер. Егер бұл сан 0-ден үлкен болса, онда программадан бұл теріс сан. Мына жерде кітапта қате еткен. Яғни үлкен болса бұл оң сан, 0-ден кіші болса теріс сан деген сөз шығару қажет.
Бұл біздерде C++ бағдарламасында жасалғаны. Ал енді біз қазір Python бағдарламасында қалай есептейміз? Қазір жазып көрейік. Python бағдарламасында синтаксистік жазулар жоқ. Бірден жазамыз. Мына жерде m деген айнымалы алған. Біздерде m деген айнымалыны аламыз. Сосын input деп жазамыз. Input'тың алдына int деп жазамыз, яғни біз енгізетініміз сан. Содан кейін барып, біздер шарт қоямыз. If деген сөз егер біздерде m үлкен болса 0-ден қос нүкте, онда міне қараңыздар, міне азначол өзі түсті. Осы жерге қозғамайсыздар. Шығарамыз. Біздер шығарамыз. Бұл оң сан. Бұл оң сан. Әйтпесе else дейміз. Print бұл теріс сан деп жазамыз. Бұл теріс сан. Қазір жіберіп көрейік. Енгіземіз. Мысалы 15 деген санды енгізейік. Бұл оң сан деп шықты. Қазір минус сан енгізейік. Минус 13 деген сан. Бұл теріс сан деп шықты. Қараңыздар, мына жерде біздер C++ тілінде жазған болсақ, мына жерде біздер Python тілінде жаздық. Келесі есепке көшейік. Мынандай оқулықтың соңында мынандай екі есептер берілген. Осы есептерді шығарып көрейді. Талдау деңгейінде мынандай есеп берілген. А және Б айнымалылардың мәндерін салыстыру программасын шартты оператор қолдана отырып жазыңдар. Егер сан үлкен болса, онда қағазға басып шығарыңдар. Яғни екі сан берілген, соның үлкенін табуға жет дейді. Қазір көрейік. Біздерде екі сан берілген болса, онда мына жерде мысалы n, мысалы n деп әрбір санды ала беруге болады. Мысалы x деп те ала беруге болады. Оны өздерің білесіздер. Мысалы x және y дегенді алайық. Содан кейін барып біз салыстырамыз. Мысалы біздерде есепте берілген a және b деген екен. Сондықтан a және b деп алайық. Сосын енді біз мына жерге егер дейміз. A үлкен болса b-дан, онда шығарамыз. Не деп? А үлкен сан дейік. Else мына жерде көшіріп ала қойық. Б үлкен сан деп. Болды. Екі санды қазір енгіземіз. Мысалы 15, 14. А үлкен сан деп шығарды. Бірінші енгізгеніміз біздерде А. Мысалы 89, мысалы 20. А үлкен сан. Екіншісін үлкен етейік. Мысалы 15, 20. Б үлкен сан деп. Міне есеп шығарып тұр. Жинақтау деңгейіндегі келесі есепті қарастырайық. Мынандай есеп берілген. Бүтін сан берілген, ол жұп сан ба дейді. Яғни санның жұп немесе жұп емес екенін анықтау қажет. Ол үшін біздерге бір ғана айнымалыны енгізуіміз қажет. Содан кейін барып, осыны тексеруіміз керек. Яғни шартты осы жерде өзгертуіміз қажет. Яғни жұп болу үшін бізге ол сан 2-ге бөлген кезде қалдығы 0 болу керек. Алдыңғы сабақтарда өттік. Біздер қалдықты қалай табамыз? Мысалы, қалдықты табу үшін біздер процентпен берілдік. 2-ге бөлген кезде тең дегенді 2 тең болады саламыз 0. Яғни, міне қараңыздар, А-ны 2-ге бөлген кезде, яғни қалдығы 0-ге тең болатын болса, яғни қалдықсыз болатын болса, онда мына жерге біз жұп сан деп жазамыз. Жұп сан, мына жерде, онда тақ сан деп жазамыз. Немесе жұп емес деп те жазуға болады. Қазір көрейік. Мысалы, 4 деген сан енгізейік, жұп сан. Мысалы, 20 деген сан енгізейік, жұп сан.
мысалы тақсан енгізейік. 15 тақсан есеп шығарып тұр, иә. Мына келесі есепте де солай жазуға болады. Берілген x бойынша y-ті есептейтін программаны жазыңдар. Мына жерде бірінші жағдайда мына шартта орындайсыздар. Егер де мысалы x-іңіз үлкен болса 0-ден, мына жерде біздер қазір жазайық есепті x дейік. Біздер енгіземіз, қазір x-ті енгіземіз. Біздер мына жерде шартты өзгертеміз. X үлкен болса 0-ден, онда біздер мына жерге y-ға теңестіреміз x-ті дейді. Y-ға теңестіреміз x-ті. Енді әйтпесе кіші немесе тең болса дейді. Мына жерде қараңыздар, тең деген белгі бар. Сондықтан біздерде мына жерде 2 if алып кетейік. Бұлай жасап көрейік. Біздерде кіші деген бар, иә? Кіші немесе тең. Мына жерде кіші деп өзгертейік. Кіші немесе тең. Сосын print. Біз шығаруымыз қажет. Y-ті теңестіреміз 1 бөлінген x-қа. Қазір нәтижесін көрейік. Біздер қазір мына жерге 1-ді енгізген кезде мына жағдайда орындау керек. Яғни 1 үлкен 0-ден болса, онда біздерге 1-ді енгіземіз, y 1 шығу керек. Ал егер біздер минустан енгізсек, онда мына жағдайда орындау керек. Қазір 1-ді енгізейік. Y-ті теңестіреміз x-қа дейміз. Сосын бірді енгізейік. Міне, қараңыздар, мына жерде біздер шығарар кезде есепті, мына жердегі шығармас бұрын, мына жердегі теңдікті алдын ала мына жерге жазып кетеміз. Қараңыздар, содан кейін барып y-ті шығара қоямыз. Мына жағдайда да солай. Яғни кіші немесе тең 0-ден болса, онда y-ға осына теңестіреміз осы теңдікті. Содан кейін барып y-ті шығара қоямыз. Мысалы, минус 2 деп енгізейік. 0,15. Мына жерге 2 қойды, 1 бөлінген 2 минус 0,5 деген мәнді берді. Яғни минус 2-ні бердік. Бізде мына жағдайда қарастырды. Егер де осы тақырып бойынша сұрақтарыңыз болса, комментария қалдырыңыздар. Егер де видео сіздерге пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіңіздер, және де лайк басып қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.